Наурыз айынан бастап аймақтың әрбір ауданында науқан басталды. Бұл екі айлық сенбілік. Қазір елді мекендерді абаттандыру, көгалдандыру және санитарлық тазалау жұмыстарын жүргізу қызу жүріп жатыр. Қолайлы күн райын пайдаланып, көптеген жерлестеріміз өздерінің аумақтарында тазалық жұмыстарымен қатар жастал дарақтары мен гүлзарлар отырғызу жұмыстарын белсене қолға алған. Бұл үрдісті шолық тұрғындар да жалғастырып жатыр. Әріптанның сенбі күндерін құр өткізбей, құрал саймандарын арқалап, қоршаған ортаның тазалық жұмыстарына арнаған шоданына қарасты Қонаев ауылындағы Төлеби орта мектебінің жас ұстаздары да кірісіп кеткен. Бұл өткізілген іс-шара елбасымыздың ұлы даланың жеті қыры атты мақаласындағы ұлт тарихындағы уақыт пен кеңістік бөлімінің жетінші бағыты Қазақстан алма мен қызғалдақтың отаны деп айқын көрсетілген бағытына орайластырып отыр. Мектептің ауласына 100-ден астам әртүрлі ағаштар мен 50-ден астам жеміс ағаштарын егіп жатырмыз. Қазақстанда алма ағашымен және гүлдің отаны деген еді. Біз сол мақсатты ұстанып, осы мектептің арасында ауласындағы бос жерлердің бәріне гүлзарларды отырғызып, алма ағаштарын ектік. Атаулы шараның мақсатында бұл мектептің 30-дан аса жас ұстаздары мектеп төңірегіне алма ағаштары мен гүлзарларға өз үлесін қосты. Тазалық жұмыстарын қолға алған аудан тұрғындары осы аралықтың күл қоқыстарын тазалау жұмыстарына белсенділік танытып отыр. Бүгінгі күні 150 тонна қоқыс шығарылып, тал, терек, тағы да басқа жеміс ағаштарын отырғызу бойынша 10 000 түп ағаштар отырғызды. Перизат Қуатқызы, Жұмахан Төлеуұлы, Шу ауданынан.